Қайырлы күн, құрметті ұстаздар мен әріптестер. Бәріміз экранға назар аударайық. 4 сурет бір атау. Не көріп тұрсыздар? Жақсы. Бақылау. Жақсы, дұрыс айтасыздар. Ондай болатын болса, бүгін мен сіздермен педагогикалық әдістердің ең маңыздысы сабақты зерттеудегі бақылау педагогикалық зерттеулердің маңызды әдісі тақырыбында ой бөліскім келіп отыр. Жақсы сабақ қандай деген ұғым сұрақты бәріміз мазалайды, бәріміз осы сұрақ мазалайды. Бірақ жақсы сабақты біз көрген кезде әрқашан мұғалімнің жақсы сабақ беруі, немесе мұғалімнің бағалауы, әйтпесе мұғалімнің оқушылармен қарым-қатынасы оны жақсы сабақ деп түсінеміз. Ал бірақ та шын мәніне келетін болсақ, біз оқушының әрекетіне мән бермейді екенбіз. Ең маңызды үдерістің бірі ол бақылау болып табылады. Бақылау бұл жай ғана қарап отыру емес, бұл оқушылардың қиындықтарын, қызығушылықтарын, ойларын анықтайтын үдеріс болып табылады. Мұғалім үшін бақылау оқушы әлеміне ашылған терезе. Бірде сабаққа қатысып отырғанда бір үндемей отырған оқушыны байқап қалдық. Әлгі оқушыны ойладым мен. Бұл бала сабақты түсінбеген екен деп. Бірақ бақылаудың нәтижесінде біз оқушымыздың ойланып отырғандығын, өз-өзіне сенімсіз екендігін, үлгермей жатқандығын байқадық. Яғни бақылау сыртқы әрекеттің артындағы шынайы себептерді көруге мүмкіндік береді екен. Сабақты зерттеудің барысында бақылаудың тағы бір ерекшелігі мұғалімді бағалау емес, оқуды жақсарту болып табылады. Бақылауды қандай мақсатпен жүргізу керек? Лерсен стадия үдерісінде бақылаушылар көбінесе 3 нәрсеге назар аудару керек. Оқушы қалай ойлайды, қандай тапсырма оған қиын болды, сабақтағы қай әрекет оқушының белсенділігін арттырды. Осындай нақты бақылаулар нәтижесінде мұғалімдер өз тәжірибесін жетілдіреді. Бір сабақтың өзінде мұғалімдер қорытынды шығара алады. Менің ойымша бақылау мұғалімнің кәсіби өсуінің айнасы. Сабақты бақылау барысында қандай шарттар орындалу керек? Бақылаушылар мен сабақты бірге жоспарлауға қатысқан мұғалімдер оқу үдерісіне кедергі келтірмеуі керек. Екінші шарт. Бақылаушылар сабақта туындаған идеяларды өзінің сабақ жоспарына жазып отыру керек. Үшінші шарт. Бақылаушылардың әрқайсының нені бақылайтындығы алдын ала белгіленеді. Кейбір бақылаушылар дәлелдеме ретінде фото суретке де түсіреді. Зерттеу сабақтарында бақылаудың түрлері. Бақылаудың түрлері құрылымдалған бақылау, құрылымдалмаған бақылау, бейне бақылау, стоп кадр бақылау, графикалық бақылауларды қолданған өте тиімді болып табылады. Сөзімді қорытындылай келе, мына ойды айтқым келеді. Егер мұғалім оқушыны шын мәнінде түсінгісі келсе, бақылауды үйрену керек. Себебі бақылау білім сапасын арттырудың, оқушыны танудың, сабақты жетілдірудің шынайы жолы.